Саламатсыздар ма, құрметті студенттер, назарларыңызға 9-шы дәріс академиялық жазу пәні бойынша эссе және дайындау реті. Дәріс жоспарында мынадай сұрақтар қарастырылады. Эссе ұғымы, эссенің құрылымы, эссе жазу кезеңдері, эссе жазуға қалай дайындалу керек, эссе жазудың нақты мақсаты. Эссе ұғымына келетін болсақ, бұл француз тілінен эссей тәжірибе, латын тілінде эксейджиум, құрал деген мағынаны білдіреді екен. Яғни философиялық, әдеби, тарихи, эпистемистикалық, әлеуметтік, саяси және тағы да басқа саладағы ғылыми емес, автордың жеке көзқарасын білдіретін прозалық мәтінге жатады. Жанр ретінде 1980 жылы Мишель Монтен енгізген болатын. Ал осы жанрда жанр ретінде 1580 жылы Мишель енгізген болатын. Осы жанрда 1597 жылы Фрэнсис Бэкон кітаптарын жазып шығарды. Қазақ тілінің түсіндірмелі сөздігінде эссе бір нәрсенің әсерінен болатын, толғаныстан туған шағын әдеби шығарма деген анықтама берілген. Классикалық эссе бұл еркін тақырыпқа жазылған, көркемдік қиялдан азат қысқа көлемді шығарма. Эссенің мақсаты әртүрлі дәйектер мен дәлелдер келтіре отырып берілген тақырыпты ашу, онда нақты айғақтар беріліп, мысалдар келтіріледі. Эссені екіге бөліп қарастыруға болады: субъективті, яғни негізгі мақсаты авторды жан-жақты ашу, таныту, және объективті, негізгі мақсаты белгілі бір ғылыми тақырып бойынша автордың көзқарасын ашу, таныту. Қолданылуына қарай, әдеби жанрда білімді бақылау әдісі ретінде, мысалы батыс елдерінде жоғары оқу орындарына түсу үшін міндетті түрде эссе жазу талабы қойылған. Яғни оның көлемі жалпы түрде 500 бет сөздің аралығында болады. Яғни бұл көлем бойынша 1-2 беттен құрайды. Кейде 20 бетке дейін де жазылатын эсселер болады. Эссеге тақырыптардың шектеусіздігі автордың өз тәжірибесіне негізделген жеке ұстанымның еркін мазмұндалуы тән. Мұнда стиль маңызды рөл атқарады. Яғни мінсіз эссе жазудың белгілі бір ережесі болмайды. Бірақ эссе жазу дағдыларын жүзеге асыруға көмектесетін бірнеше ережелер мен нұсқауларды келтіруге болады. Ең алдымен өзіңнің хабарлайтын, жазатын, ой толғайтын, талқылайтын нәрсен туралы анық білуің керек. Сондай ақ эссе жазуға итермелеген не нәрсе? Эссені кім оқитын түсіну өте маңызды. Тағы бір эссе жазатын адам үшін ең маңызды қасиет – тілді еркін меңгеруі. Басқалардың сезіміне әсер ететіндей дәл, анық бейнелі етіп сабақтастыра жаза білу. Эссе жазу кезеңдерін мынадай қылып бөлуге болады: проблеманы анықтап алу, ойлану, жоспарлау, жазу және тексеру, жұмысты тексеру. Эссе жазу барысында сақталынуы тиіс талаптарды мынадай түрде беруге болады: жеке көзқарастың көрінісі, дәйектер, аргументтер белгілі бір теориялық негіздеме болу керек, терминдерді қолдану, дәйек сөздерді келтіру, әртүрлі көзқарастарды мысалға алу, логикалық заңдылықтың сақталынуы, салыстыру және қорытындылау әдістерін қолдану, сауаттылық, яғни пунктуациялық, орфографиялық, стильдік сауаттылықтың ерікті болуы. Эссе жазу барысында кездесетін қателіктер, жиі кездесетін, бұл проблема ашылмай қалуы мүмкін, автордың жеке ұстанымы көрінбеуі мүмкін, теориялық негізделмеген болуы мүмкін, терминдердің орынсыз, сауатсыз қолдануы, тым қарапайым өмірдің мысалдарын көп келтіру, ауызекі сөздер, диалект, сленг, жаргон сөздерді қолдану, келтірілген мысалдар автордың ұстанымына қайшы келуі мүмкін, қорытындылау дұрыс болмауы мүмкін, логиканың болмауы. Осындай етіп топтауға болады қателіктерді. Яғни
қатесіз, мінсіз эссе жазу үшін не істеуіміз керек деген сұраққа жауап беру үшін, яғни қалай дайындалу керек деген нәрсені білуіміз керек. Яғни эссеге кіріспес бұрын мына сұрақтарға әркім жауап берген дұрыс. Мен неге және кім үшін жазып отырмын? Менің жұмысым кімге қажет? Мен қандай идеяларды бергім келеді? Яғни маңызды деген ақпаратты қай жерден іздеп таба аламын? Мен оқырмандардан қандай пікірлер мен іс-әрекеттерді күтемін? Деген сұрақтардың болғаны дұрыс. Эссе жазудың нақты мақсаты белгілі мәселе бойынша өз пікірін айту және дәлелдеу, сұрақ бойынша өзінің түсінігін ойын айту, оқырмандарды ақпараттандыру, мәселені талқылау және шындықты табуға тырысу, өзінің және оқырманның көңілін толтыру, көңіл күйіңді білдіру және оқырман көңілін аудару, эмоция туғызу. Іс-әрекетке түрткі болу. Эссенің тақырыбы қажет материалды қайдан іздеуге көмектеседі. Бұл кітапхана, интернет ресурстар, сөздіктер, анықтамалықтар, кітаптардан алуға болады. Әрі қарай дайындық кезеңін жүргіземіз. Яғни бұл кезеңге ақпараттарды жинақтау, тезистерді құрастыру, жұмыстың құрылымын, баяндау тәсілін анықтау жатқызуға болады. Ақпараттарды жинақтау негізінен көп уақыт алуы мүмкін. Яғни біз өзімізге қажетті ақпаратты іздеп табу үшін бірнеше жұмысты жасауымызға тура келеді. Яғни іздену жұмыстарын, ол кітапханалардан, немесе интернет көздерінен, немесе әртүрлі кітаптардан, анықтамалықтардан алып оқып білім жинақтау бұл белгілі бір уақытты қажет етеді. Тезистер жұмыста ұсынылатын ақпараттарды жүйелеуге, идеялардың арасындағы сәйкестіктер мен сабақтастықты анықтауға көмектеседі. Эссе жазуда көздеген мақсатқа жетуге көмектесетін маңызды ақпараттың өзін таңдаудан бастаған дұрыс. Содан соң онда басқа да маңыздырақ ақпараттар алынады. Тезистерді қалай мағыналы әңгімеге қалай айналдыруға болады? Ауызша және жазбаша хабарламалар үш негізгі композициялық бөлімнен тұратынын білеміз біз. Кіріспе негізгі бөлім, қорытынды. Эссе жазуда да осы құрылым сақталады. Яғни бірінші кіріспе бөлімі жазылады. Оқырманды қызықтыру үшін кіріспе бөлімі нақты, күшті жазылған, мінсіз болу керек. Онда оқырманға үндеу, афоризм, жалпы ой, жеке тәжірибеге сілтеме, аналогия, ассоциация, тұжырым, сұрақ, ескертпе тағы сол сияқты форматта болуы мүмкін. Кіріспе мен негізгі бөлім арасындағы қатынас сақталу керек. Егер де эссенің жалпы көлемі 500 сөз болса, кіріспеге шамамен 50 сөз алу ұсынылады. Негізгі бөлім тақырыптың бірізді баяндалуы болып саналады. Жазылған мәселе бойынша ұсыныстар мен көзқарастарды бейнелі түрде жеткізеді. Жазбаша хабарландырудың мақсаты мен бағытына сілтейтін ой желісін құрайды. Дәлелдемелер мен сілтемелері бар, идеяны дәлелдемелер мен нақты мысалдар арқылы нақтылайды. Мұнда әртүрлі айқындау құралдары қолданылады. Қорытынды бөлімде әдеттегідей қорытынды жасалады. Жазылған мәселе мәні мен мазмұнын күшейтеді. Автордың ойымен сәйкес келетін көңіл күй мен сезімді анықтайды. Баяндау тәсіліне келетін болсақ, яғни баяндаудың өзін дедуктивті және индуктивті деп ажыратуға болады. Дедуктивті, яғни жалпыдан жекеге көшу, керісінше индуктивті жекеден жалпыға өту. Эссенің тақырыбын қандай тәсілмен ашқан жақсы, немесе қалай баяндау керек екенін автордың өзі шешеді. Яғни бұл арқылы ол жұмыстың шығармашылық өзіндік бір сипаты анықталады. Қайта қарап шығу дегеніміз хабарламаның сапасы мен нәтижесі тұрғысынан мәтінді редакциялау, ойдың айқындылығы, түсініктілігі, мағыналық байланыстылығы, бір ізділігі, сауаттылығы және стильдің дұрыстығын айқындау, қайта қарау нәтижесінде
екінші нұсқаның қажеттілігі туындайды. Екінші нұсқа бойынша жұмыс өте үлкен бөліктерден басталып, кішкене бөліктерге дейін жалғасады. Абзацтан сөйлемдерге дейін, сөйлемдерден сөзге дейін талданады. Баяндаудың жатықтығына, ойдың логикалық сабақтастығына, байланысына назар аудару керек. Түзету сатысында мәтін рәсімделіп, сауаттылығына, сөздердің байланысына, тыныс белгісіне, стилистикасына көңіл бөлінеді. Мәтіннің шебер өңделуі соңына дейін жалғаса береді. Мәтінде жағымсыз сөздердің пайда болмауы, бақылап отыру қажет. Өз эссеңіздің қандай нәтиже көрсеткенін тексерудің мынадай жолдары бар. Мәтінді дауыстап оқуға болады. Өз жазғаныңызға оқырманның көзқарасымен қарауға тырысу. Ең соңында адамдардың пікірін білу. Әр уақытта адам өзінің сөзімен құнды екенін естен шығармауы керек. Назарларыңызға рахмет.